Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Бүгін біз мындай керемет әдемі машина тоқитын боламыз. Ол үшін бізге екі түрлі жіп керек, яғни жасыл міндетті түрде және мындай қызыл болсын, басқа түрі болсын, өзіңіз білесіз. Сосын біз күршекпен тоқитын боламыз және қайшы керек болады. Өте керемет, әдемі шыққан. Көріңіздер. Осындай вещина тоқитын боламыз. Егер өздеріңе ұнаған болса, ал ең бірінші осы каналыма тіркеліп, лайк басып кетулеріңізді ұмытпаңыздар. Бүгін мен қызылдан емес, сарыдан тоқиын деп отырмын, черешня сияқты қылып. Тоқылуы бірдей, енді өздеріңіз неңізге қарай аларсыздар. Қызыл аласыздар, темный қызыл аласыздар ма? Қарарсыздар. Осы алған басымызға бір бас ілдіртіп бекітіп аламыз да, түбінен ұстап тұрамыз да. Осы біздің кругымыздан, яғни шеңберімізден әуелі бір бас алып, мына жібімізді қарайтып алайық. Осылай етіп. Содан кейін осы шеңберімізден біз 8 бас без накида аламыз. Яғни шеңберден өткіземіз басын, одан кейін былай етіп без накида 8 бас аламыз. Біреу. Екеу. Екеу. Үшеу. Алмай қалыптан кейін. Үшеу. Төртеу. Бесеу. Алтау. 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 Жетеу. Сегіз. Одан кейін мына жерде қалған бірінші домыздан жүрімізді тартамыз. Қыстарды тартылады. Енді жетеміз де, мына бірінші орда тағы тесіп кетеміз керек қой. Так, бірінші петлядан мына жерде бірінші петлядан бас іліп аламыз да, кругымызды бекітеміз. Бекітіп алайық кругымызды. Бекіттік. Және бір бас жіп аламыз. Енді мына жіп болса да, енді мына жіпті қаттырақ тартсаңыз тағы да, мына ауық тартсаңыз, мына круг кішірейеді. Кішірейін тартырымыз. Үзіп алмай. Қаттырақ алып кетті ме? Міне, круг болды. Енді мына жібімізді бастаған жерімізге қазірмен қандай да бір жіп қиып алайық, сіздерге белгілі болу үшін. Жерге маркер қойып кетсеңіздер болады, себебі любой маркер қоюға болады. Мен осындай жіп қойып кетсеңіз де болады, себебі басталған жерді білу керек. Бізге бұл жіп мешать етпейді. Енді әуелі кішкене тоқығанша ашып қойған жақсы. Осыдан кейін бір воздушный петля алдық. Енді әр қатардан екеуден әрбір тесен аламыз. Осылай. Біреу әр неден аламыз. Біреу. Так, сол алған жерімізден екеу. Яғни столбик без накида. Бір алған жерімізден екі рет столбик без накида аламыз. Сонда бізде 8 бас болған, 16 бас болып шығады. Біреу. Сол жерден екіншісін аламыз. Екеу. Тағы да келесіден аламыз. Біреу. Сол жерден екіншісін аламыз. Жібім қалыңдау болып кетіп отырған сияқты. Екеу. Так. Біреу. Яғни 8 рет аламыз. Осылайша. Екеу. Сонда бізде 16 бас шығады. Біреу. Сол жерден аламыз екіншісін. Екеу. Так, енді екі бас қалды. Біреу. Екеу. Енді бір бас қалды мына жерде. Біреу. Екеу.
Сосын біздер мына бірінші алған петлядан бір пас аламыз да мына бекітеміз. Сонда бізде және артындағы асын тартып тесігімізді азайтып кетіп қоямыз, арасында тартып. Осы жерден келіп бізге көрініп тұрды мынау өкке бастаған жеріміз. Енді ары қарата кетеміз. Бір столбик без накида аламыз беттікке. Осылайша бізде 16 қатар болды, 16 қатарды 3 рет тоқып шығамыз айналып. Бас қоспаймыз. 1, 2, 3. Келесі 4. Осылайша бас қоспаймыз. Манағы бастаған жерге, мына жерге қайтып келгенде, ол бір круг болып саналады. Солайша біз 3-4 қатар өтіп шығамыз. Осылайша кете береміз. Мен сіздерге бір қатарды көрсетейін деп тоқып отырмын. Жақындап қалдық. Сонда неше қатар тоқығандарыңыз мана маркерден көрініп тұрады. Так, енді біреу. Енді осылайша әлде де 2 қатар тоқисыздар. Сонда барлығы 3 қатар болып шығады. Бірге тоқиық. Мынаны тартсаңыз мына жер бітеледі, манағы алғашқы не. Солай тартып қазір түк тастаймыз. Міне мен 3 қатар тоқып шықтым. Осындай болады. Осындай кезде мынандай біраз қандай ішіне толтырмасын саламыз. Жақсы етіп салып, ішіне саусақ сыйғанша енді біз біріктіреміз. Енді біздер убавка жасаймыз, яғни біз енді төмен қарата. Ол үшін біз біріншісін іліп аламыз. Екінші мен үшіншіні біздер былай етіп іліп алсақ та болады. Сіздерге бір үмітіндей әдемі несін көрсетемін. Былай етіп сразу бір бас алуларыңызға болады. Сонда әдемі шығады негізі. Сонда незаметно бөлеміз біз. Біз қаял кетіп былаймыз кім. Так, бір бас алдық па, былай қарай кетіп біз неге жүрмей тұрсың. Міне біреу мынаның бір басынан келесісіне, содан кейін екіншісіне алуға болады. Екеуінің басынан бір бас шығарып аламыз. Содан кейін бар. Осылайша бір басын аласыз. Біріншісін аласыз. Без накида тоқып аласыз. Мақта мешать етіп отыр ма? Содан кейін келесісін 2. Кейін бір бас аламыз. Келесі біріншісін аламыз. Осылайша желеп бізде бас азаяды. Соңына дейін басын азайта береміз. Жалғыз іліп қалып тұр ғой ма. 2. Былай етсек істеп болады негізі. 3. Тығыз тоқып жіберіп жіп қалың болып отыр ма. 2. Осы 3 бастан бір бас алсақ та болады.
біреу, келесі ой қатыламыз, екеу, үш бастан бір бас алсақ та болады. Бір оңайлау жолын көрсетейін деп едім, тығыз құрып кеткен менде. Келесі бастан аламыз, біреу, екеу. Осы үш бастан бір бас аламыз. Так, келесісіне біреу, екеу, үш бастан бір бас аламыз. Яғни біз бітеп жатырмыз. Кішкентай қылып көріп тұрсыздар. Арасында егер ішіндегі салмасы аз болса, өзіңізге салмасын салып отырыңыздар. Біреу, екеу. Менікі толық нұрлап салып жіберген ішіне. Және қатты тығыз тоқсаңыздар, салмасын аз салсаңыздар болады. Осылайша соңына дейін бас алып азайтамыз. Міне мен соңына дейін келіп жеттім. Кішкентай ғана осындай тез қалды менде. Осылай етіп жібін үзіп алып тастайсыздар да. Кейін өздерің қолдарының ыңғайына қарай тебененеге не істеп алып өткізіп алып тік тастасаңдар да болады бітеуге. Бірақ мен осылай етіп ішінде салмасын нәрселер етіп жіпті жасыруға болады. Енді қолыма екі қабат жіп тап болыпты. Сол жіптің бір тінін алайын да байлап тастаймын қазір. Ең бастысы шөліп кетпесе болды. Кейін мұны өзінің түсіне қарай жасап тастаймыз. Ішінде салмасын қозғасаңдар, міне екі ана ол жерден іліп қатыр жасыруға болады. Ең бастысы ішіндегі салмаларыңызды, мақталарыңызды, яғни соларды шығарып алмай ақырын ғана әдемілеп жіпті жасыруға болады. Мынаны да тартып кейін бүктеп тастауға болады. Өздеріңіздің шеберліктеріңізге байланысты шығады бұл нәрсе. Тарта берсеңіз ішіне қарай кіреді. Енді мына біреуін тағы жерге жасайық. Шыққытымды жаңа. Бізде осындайдың екеуін тоқисыздар. Екеуін тоқисыздар. Себебі бізде вишнада екеуге бізде мындай вишнаның екеуге екіншісін. Енді сіздерге кейін екіншісін тоқығанда қалай болатынын көрсетейін. Енді біздер жасыл жіп алайық. Жасыл жіп алайық та, осы жасыл жіпті мынаға өтірген жерімізден өткізіп алайық. Өткізіп алдық қой, былай етіп. Содан кейін мынаның бәрін бірге ұстауға да болады. Сөйтіп былай петлялы болады. Осылайша біздер 21 петля, воздушный петля аламыз. 21. Мені қабытта жүргесін. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 петлема. 21 петлема. Осының екінші жағына мынандайдың біреуін өткізіп, дайын қалғаннан кейін өткізіп аламыз. Түсінікті ғой, мына жерге. Сондықтан байлап тастасаңыз болады. Енді мен сіздерге осы жерден екіншісін өткізіп көрсетейін қазір. Міне мен екіншісінде не істедім. Енді біз бағана 21 бас алдық қой, соның ортасынан 11 бастан жібімізді іліп аламыз. Жасыл жіп. Енді біздер жапырақ тоқимыз.
жапырақ тоқимыз енді. Мінекей алдық. Енді осыдан ары қарата 13 бас аламыз, яғни 13 воздушный петля. 13 воздушный петля аламыз. Біреу, екеу, қазір мына шипалға тердім, үшеу, сол шипалмен жетіп жатқанма, үшеу, нежден өткізіп алайық, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13. 13 петля шықпай жатыр. 13 петля. Осы 13 петляның біз қарап отырамыз да, 1-2 петляны бастап 3-ші петлядан апарып бекітеміз. Мінекей көрдіңіз бе? Апарып бекітеміз осыны. Сонда біздің жапырағымыздың мындай іші шықты. Енді осылай ұстап отырайық, сіздерге көрнекті болу үшін. Келесі петлядан алып, столбик без накида, 2 рет столбик без накида тоқимыз. Біреу, келесіден екеу, столбик без накида тоқып жатырмыз, 2 рет. Содан кейін столбик с накидом тоқимыз келесіден. Келесі петлядан, яғни келесі петлядан столбик с накидом тоқимыз 2 рет. Біреу, келесі бастан аламыз. Келесі бастан аламыз. Столбик с накидом. Жапырақтың басы шығып келе жатыр. Енді біздер тройной столбик с накидом тоқимыз. Келесі бастан аламыз. Келесі бастан аламыз да, тройной столбик с накидом тоқимыз. Біреу шықты. Екеу шықты. Үшеу шықты. Бізде мынандай тағы бір рет солай аламыз. 2, үшеу, келесі петлядан столбик с накидом тоқимыз. Тройной, яғни біреу, екеу, үшеу, төртеу. Енді бір столбик с накидом тоқимыз келесі петляға. Келесі петляға столбик с накидом тоқимыз. Біреу, тағы бір столбик с накидом тоқимыз. Столбик с накидом тоқимыз. Енді без накида тоқимыз. Бір столбик с накидом, 2 столбик с накидом тоқтық қой. Енді без накида тоқимыз. Әдемі болсын деп небір ала қойып едім. Біреу, төбінен, тағы бір столбик без накида тоқимыз. Бұл жапырақ шықты міне. Осының екінші жағында тоқуға болады. Болмаса, қайтадан осы жерден 13 бас, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13. Мына жапырақ сияқты бұны өздеріңіз тоқшыңыздар. Осындай екінші жапырақты тоқисыздар. Осылай етіп екінші жапырақ шығады. Яғни, көріп отқандай екінші жапырақ шығады. Мен екі жапырағын тоқып шықтым. Енді мына жапырақтың ортасын сызығын келтіру үшін сіздер былай істесеңіздер болады. Так. Былай істеп аласыздар. Мынаны басынан өткізесіздер. Сосын
және мынадан өткізесіздер. Келесі тағы бір жерінен аласыздар. Мына жүгіңізді аласыз. Яғни бекіткен сияқты қылып ала бересіздер ғой. Мен қаттылау жерінен алмай тұрмын. Так, аласыз және мынадан өткізесіздер. Да, кеттік ары қарай. Отан құтысынан аласыздар. Іліп аласыз және мынаған өткізесіздер. Қазір итогын көресіздер. Мына жерден алайық. Бір жерден бір жұмсақтау жерден алайық. Себебі мына естіген жерлерінен де алуға болады. Қалмап кетті. Қаттырақты қосып жіберіп, елки-палки. Şimdi өткізіп аламыз. Сосын мынадан өткіземіз. Дәл шығып кеттік. Мына жерден алайық. Мынаны өткізіп алдық. Және мына жерден өткіземіз. Сонда жапырағыңыздың бетінде сызық шығып тұр. Қазір до конца істеп көрсетейін. Негізі қалай істеген жақсы еді. Сізге көрініп тұр ма жапырақтың үстінен түскен сызық? Міне осылайша соңғысына дейін барып бітеп тастаймыз. Алмадым. Так, мінекейіңіз. Жапырақтың шетіне дейін жетті. Мен қазір түсіндіріп жүрмін. Так, енді біздердің тоқуда жалпы неде ондай ошибкалар болып тұрады. Енді сүргі жамандарында айыппеңіз дер, күнде қалады, айтқанымызға кейде тым жақсы болып шығады. Мына жердегі бастан мынаны кейін қарай шығарып аламыз. Яғни жапырақтың екінші жағында тоқсаңыз, мынау жапырақтың қазір сіздерге көрсетіп жатқаным мынандай болып шығады. Әдемі болып. Мынаны жасырамыз. Мен видеоның минутына сай келмейтін болғасын асығыстау жасап жатырмын. Тағы жерінен алып байлап тастайық. Шек байлап тастаймын қазір. Так, байлап жасырдық. Мінекей, бүгін осындай әдемі черешня тоқып шықтық. Мынау вишня. Ал енді егер ұнаған болса, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Аманшылықта жүздескенше, келесі кездескенше, сау саламатта болыңыздар.